Абай үні халық үні деп тегін айтылмаған. Павлодарда Абай оқулары сайысы өтті. Осымен 16 жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан шараға 70-ке жуық үміткер қатысты. Оқушылардың кейбірі ұлы ойшыл бабамыздан 250-ге жуық шығармасын жаттап келген. Бірақ бұл жолы өлеңдерді көркемдік шеберлікпен жатқа айту ғана емес, фонограммалық музыкамен немесе ұлттық аспапта сүйемелдеу арқылы көрерменге жеткізу баса мән берілді. Өткені үстіміздегі жылдың 40 айында Астанада болатын республикалық сайыс бағдарламасына көңілім әндіғат деген жаңа талап енгізіліп отыр. Бұл ақынның өлмес мұрасын әлемге таныта түсуді көздейтін қадам. Оның үстіне шығармалардағы өлең, қара сөздерінің қай қайсысы болсын аспапта орындауға әбден икемді. Өздеріңіз білесіздер, манашшылар қырғыздың қобызымен жырды сүйемелдейтін болса, қазақ халқы ежелден домбыраға қосып осы батырлық жырларды жырлаған болатын. Бұл байқаудың шарты бойынша әрбір жыршы 550 жол, кем дегенде 550 жол жырды жатқа білуі керек. Енді бұл өте ауқымды.